Балаларға көңіл бұра тұрған үшін оз ашар учурунда дейді. Оз ашарда телевизор қойып, музыка қойып, тоқтатып мынаны. Оз ашар учурда базарларда, таяқ-паяқтарда жүріп, хотя бы 15 минут қалғанда болды. Бардығын тоқтап тұрып, қиблаға қарап дуа қылыш керек екен да. Мына Рамазан айдағы дуа, оз ашар учурунда таяқ-паяққа алектенбей, алақсыбай, алақы болбой дуаға. Allah kıblаны қарап тұрып, Аллаға жүзденіп, чын жүректен сұраш керек, я Алла деп. Дүниенің жақшылығын сұраңыз, қабырның жақшылығын, ақиреттің жақшылығын сұраңыз. Дүниенің жамандығынан, фитналарынан, қабырның азабынан, фитналарынан, ақиреттің қордығынан, шермендечілігінен пана тілеңіз. Өзіңіз үшін, ата-енеңіз үшін, бала-чақаңыз үшін, еліңіз үшін, үммет үшін, өткендер үшін, тирілер үшін, келе тұрғандар үшін бардығына дуа қылыңыз. Мына қасиетті дуа. Дуа менен Алла Тағаланы байланыс. Қайра дуаңыз, ушу дуа кылганга Алла Таала мүмкүнчүлүк берип атса, билип коюңуз, дуаңыздын кабыл болгон белгиси ушул. Түшүндүрө алдымбы? Азыр дуа кылдыңыз. Машалла, дагы дуа кылдыңыз. Машалла, дагы дуа кылдыңыз. Ушу кайра дуа кылып атканыңыз кабыл болгондун белгиси. Ушунча Рамазан айда күн сайын кайра шашылбай, иншалла дуа кылыш керек.